Ассалаумалейкум, құрметті көкпар сүйер қауым, көкпардың жанашырлары. Қазақстан Республикасының жастар арасындағы көкпардың 8-ші чемпионатының кезекті күнгі ойындары. Сіздердің алдарыңызда Жамбыл облысының командасы мен Павлодар облысының шабандоздарының арасында кездесуді тамашалайтын боласыздар. Павлодар облысының шабандоздары мына құрамда өнер көрсетеді. Елдос Иманғазы, Мереке Смағұлов, Мадияр Бағлан, Алмас Жұмағалиев, Мейірбек Қодырқұлов, Еркебұлан Егінбаев, Нұрбол Жақсыбек, Виталий Рот, Нариман Теміртасов, Әділбек Айтабаев құрамында. Команданың жетекшісі Жұмабек Мейрамғалиев, команданың жаттықтырушысы Тұрсын Қанбетов. Жамбыл облысының командасы мына құрамда өнер көрсетеді. Самат Мәлімбай, Елдос Асыл, Ешжан Құрманбай, Мадияр Құлдыбаев, Темірлан Сейтбеков, Берікхан Мәмбетов, Наурыз Сияқұл, Жалғас Қиянов, Азат Жұмәділов, Хамзат Тілеубеков, Шымырбек Сейткерім, Абай Үшкемпір құрамында. Команданың жетекшісі Нұрдәулет Момынов, команданың жаттықтырушысы Манарбек Дүйсенбиев. Ал енді осы ойынға қазылық ететін төрешілер Бақтыбай Шырынқұлов, Олжас Қыдырбаев, Қуан Мұсаев, Мәулет Қазы Қолжатаевтар. Мінекей екі командаға әділдігін, төрелігін беретін төрешілер. Сіздердің алдарыңызда мінекей Қазақстан Республикасының жастар арасындағы 8-ші чемпионатының 3-ші тобын құрған Жамбыл облысының командасы мен төртінші топтың командалары, кешіріңіздер, Павлодар облысының командасы және Жамбыл облысының, және сонымен бірге Қарағанды облысының шабандоздары осы топта, төртінші топта өнер көрсетіп жатыр. Ал енді Қарағанды облысы мен Жамбыл облысы шабандоздарының арасындағы бірінші кездесу 11-0 есебімен Жамбыл облысының шабандоздарының пайдасына шешілген болатын. Жамбыл облысының шабандоздары өзінің екінші кездесуін өткізуде, Павлодар облысының шабандоздары бірінші кездесуін өткізуде. Мінекей Жамбыл облысының шабандоздары көтерді. Қазір Сейткерім Шымырбек. Мінекей қазанға тастау сәтінде қазір Павлодар облысының шабандоздары серкені қазандықтың жиегінен тартып алған болатын. Бірақ қолындағы серкені түсіріп алды. Ол серкені көтеріп қазандықтың ішінен бірақ шығарған Жамбыл облысының шабандоздары ойынның бірінші минуты Ешжан Құрманбай. Мінекей алғашқы салым салынды. Құрметті көрермендер, көріп отырсыздар. Ешжан Құрманбай командалық әріптесімен бірігіп серкенің құйрығынан ұстап қазандықтың ішінен бірақ шығарған шабандоз. 1-0. Мінекей кіші шеңберде жатқан серке ат тұяғына жаншылып ал енді соны көтеру керек. Екі команданың шабандоздары соны көтеруге талпынуда. Ал енді қаншама қазір Жамбыл облысының шабандоздары көтерді. 5-ші нөмірде Темірлан Сейтбеков. Павлодар облысының шабандоздары да қарап қалмай, қазір серкеге жармасып, серкені тақымына, басуына, еркін басуына ешқандай мүмкіндік берер емес.
Серке кімде кетер екен? 5-ші нөмірде Павлодар облысының шавандозы Мейірбек Құдырқұлов. Команданың белді мықты саха ойыншысы. Мейірбек қазір командалық әріптесіне ауысып Серкені асырып жіберді. 6-ші нөмірде Еркебұлан Егінбаев. Ай, қазанға тастау сәті мүмкіндігі туған болатын, бірақ сол алтын уақытты жіберіп алған Павлодар облысының шабандозы. Мінекей қазір қазандықтың төңірегінде қазанға еркін бара алмай жатыр. Көріп отырсыздар. Серкені тақымынан шығарып, мінекей қазір тақымынан шыққан Серкені қарсыласы оңай алып қояды. Мінекей қайтадан тақымына Серкені басып алды. Еркебұлан. Серке көкпар алаңның сыртына шығып кетті. Бақтыбай Шырынқұлов осы ойынға қазылық етуші төреші. Мейірбек Құдырқұлов, Самат Мәлімбай арасында. Саматтың астындағы ақжал қасқа қазір Саматқа ыңғай жасады. Мінекей Серкені Самат Мәлімбай көтерді. Команданың мықты белді ойыншысы Самат Мәлімбай. Көрдіңіздер, қазір атты қалай ойнатып, атына қамшы салған Самат Мәлімбай атын тоқтатып. Міне қараңыздаршы, атыны ұршықша иіріп басын қазандыққа бұрған Самат Мәлімбай. Мінекей командалық әріптесі қазанға жасады, бірақ тақымында Серкені шығарып қазандыққа тастау павлодарлық шабандоздарда дер кезінде үлгеріп Саматтың еркін қимылдауына мүмкіндік бермей жатыр. Мінекей жұпласып, Серкені қазандыққа тастау әдіс айласы Жамбыл облысының шабандоздарының орындауында Самат Мәлімбай. Командалық әріптесі Мадияр Құлдыбаевтың көмегімен қазір екінші салымға қол жеткізді. Мені көрдіңіздер ме? Қайталап тастау сәтінде Мадияр Құлдыбай кәдімгі бильярдтың шарын лузаға итеріп түсіретіндей сондай бір қимыл жасап Серкені қазандықтың ортасынан бірақ шығарған болатын. Есеп 2-0. Жамбыл облысының шабандоздарының мерейі үстем болуда. Павлодарлық шабандоздар Серкені көтерген болатын. Тағы да Серке көкпар алаңның сыртына шығып кетті. Кезекті жекпе-жек Самат Мәлімбай, Жамбыл облысынан Елдос Иманғазы бірінші нөмірде. Павлодар облысынан. Тағы да Саматтың астындағы аты мықтылық жасады. Ақжал. Тағы да Серкені көтеріп тақымына басып алған Самат Мәлімбай. Міне шабуылда Жамбыл облысының шабандоздары. Мінекей командалық әріптесімен бірігіп қараңыздаршы, қандай кереметтей әдіс айла қолданған Самат Мәлімбайдың келесі салымы, құрметті көрермендер. Ойынның бірінші бөлігінің 8-ші минуты, Самат Мәлімбай өзінің екінші салымын
командасының үшінші салымына қол жеткізді. Есеп 3-0. Жамбыл облысының шабандоздарының мерейі үстем болуда. Шеңбердегі Серкеге еңкейген Павлодар облысының шабандозы болатын. Керекулік шабандоз Серкені бір аударып тастаған, бірақ Серкені Жамбыл облысының шабандоздары көтеріп тақымына басып алды. Берікхан Мәмбетов 6-шы нөмірде. Берікханның тақымынан Серке шығып қапты. Мен көріп осыдар, қазір Серкені Шымырбек Сейткерім тақымына басып, қазандыққа жеке келген Шымырбек Сейткерім келесі салымға қол жеткізді. Құрметті көрермендер, қараңыздаршы, жеке қазандыққа келіп, қазандықтың шаңын шығарған Шымырбек Сейткерім 4-ші салымға қол жеткізді. Ойынның 10-шы минуты болатын. Есеп 4-0. Ал енді екі командаға тоқтала кететін болсақ, Жамбыл облысының командасы Қазақстан Республикасының жастар арасында чемпионы, жүлдегерлер қатарында жүрген мықты команданың бірі, оны айта отырайық. Ал керекулік шабандоздар Павлодар облысының жаңадан аяғынан тұрып келе жатқан команда ұлттық спорт мектебі жұмыс жасайды. Мінекей сол ұлттық спорт мектебінің сәйгүліктері, кілең бозаттар мінекей өнер көрсетуде. Шеңбердегі Серке бір минуттың ішінде көтерілуге тиіс еді. Алаңдағы төреші ойын тоқтатып, Серкені қазір үлкен шеңберге тастады. Екі командтан бір-бір шабандоз ортаға шығады. Самат Мәлімбай және 4-ші нөмірде Алмас Жұмағалиев. Бұл жерде 2 минуттың ішінде Серке көтерілуге тиіс. Ереже бойынша. Мінекей Самат Мәлімбай еңкейді, Серкені сол жағынан көтеріп жатыр. Көріп осыдар, ал енді аттың жалынан асып, сол Серкеге жармасып жатқан керекулік шабандоз. Бұл орайда керекулік шабандоз Серкені көтеріп беруге көмектеседі. Көріп осыдар, қандай тұрғыда. Мінекей Самат Мәлімбай қазір тақымына Серкені басып алды. Командалық әріптесіне 2-ші нөмірде Елдос Асыл тақымына басып алды. Жамбыл облысының шабандозы. Қазір команданың ойыншысы Сейткерім Шымырбек. Мінекей қараңызда шатын ойнатып, атының басының қайымдылығы атын тоқтатып қалып, қарсыластарынан жалт етіп, оңай құтылып кетіп жатқан аттың мықтылығының арқасында. Оны атты жүргізе білетін шабандозды соны істейді. Қараңыздар, 3-1 шабандоздың ортасынан мінекей келесі салымға қол жеткізген Шымырбек Сейткерім. Ойынның бірінші бөлігінің 14-ші минуты. Құрметті көрермендер, есеп 5-0. Жамбыл облысының шабандоздарының мерейі үстем болуда.
Жамбыл облысының шабандозы кіші шеңберде серкені еңкейіп көтерді. Мін көріп осыдар, бірақ павлодарлық шабандоз екінші нөмірде Мереке Смағұлов жармасқан болатын. Бірақ серке көкпар алаңының сыртына шығып кетті. Темірлан Сейітбеков. Кезекті жекпе-жек Елдос Иманғазы Павлодар облысынан, Жалғас Киянов 8-ші нөмірде Жамбыл облысынан. Жалғас Киянов көтерді. Жалғас Киянов көріп тұр, өзінің оң жағында тұрған керекулік шабандоздың сол жағына қарай өткізіп, қараңыздар, қаншама көш, қаншама жігермен тақымына басып жатыр. Бірақ өзіне сенімді болғаннан кейін сол оң жағына қарай ауыстырған болу керек. Ал бұл қолайлы сәтті керекулік шабандоз, яғни Павлодар облысының шабандозы пайдалана алмай қалды. Жалғас Қияновтың тақымында серке. Ол орайда қайта серкені сол жағында ұстап, сол тақымында, қарсыласына жақындатпай, аттың үстінен жете алмайды ғой қолымен. Сол жағында ұстау керек еді. Мінекей өзіне сенімді болған Жалғас Қиянов қазір шабуылды жалғастыруда. Қазір командалық әріптесі 12-ші нөмірде Абай Үшкемпір. Өкінішке орай серке алаңның сыртына шығып кетті. Ереже бұзылған екен, екінші нөмірде Жамбыл облысының шабандозы Елдос Асыл 2 минутқа қарамарға отырғызылды. Қазір Еркебұлан Егінбаев Самат Мәлімбайдың арасындағы кезекті жекпе-жек. Екі боз аттың арасындағы Самат Мәлімбайдың қазір пайдасына шешілді. Көріп отырсыздар, Самат Мәлімбай. Самат Мәлімбай мінекей қазандыққа қарай жақындап келе жатыр. Не істер екен командалық әріптесімен бірігіп, бірақ павлодарлық шабандоздарда қазір ешқандай мүмкіндік берер емес. Ойынның бірінші бөлігінің соңғы минуттары, мінекей қазір алаңдағы төреші ойынды тоқтатты. Мінекей ойын ары қарай жалғасын табады. Самат Мәлімбайдың тақымында болатын серке. Көріп отырсыздар, ал Саматтың астындағы сәйгүлік Қуат Исақовтың сәйгүлігі. Жамбыл облысының Жуалы ауданының тумасы. Мінекей Самат Мәлімбай ойынның бірінші бөлігінің 20-ші минутында келесі салымға қол жеткізді. Есеп 6-0, құрметті көрермендер. Мұны қайталау сәтінде сіздер көрдіңіздер, қандай кереметтей салымға қол жеткізген Самат Мәлімбай, Жуалы ауданының тумасы. Мінекей ойынның бірінші бөлігі аяқталды, құрмет көрермендер. Мінекей, құрмет көрермендер, ойының екінші бөлігі де алаңдағы төреші
Бақтыбай Шырынқұловтың белгісінен кейін басталып кетті. Есеп 6-0. Жаңа көрдіңіздер, ойынның бірінші бөлігінің соңғы 20-шы минутында Самат Мәлімбай 6-шы салымға қол жеткізді. Өзінің бұл кездесудегі 3-шы салымын салды Самат Мәлімбай. Жамбыл облысының шабандозы 10-шы нөмірде Хамзат Тілеубеков қазір қазандыққа Серкені тастаған болатын. Бірақ Серке көкпар алаңында түсіп қалды. Серкені тағы да Жамбыл облысының шабандоздары көтеруде. Қараңыздаршы, қазандықтың төңірегінде Серкені көтеріп алып, 2-1 шабандоз жұптасып қазандыққа Серкені лақтыруға тырысуда. Павлодар облысының шабандоздары қорғаныста. Қалай болар екен? Мінекей Жамбыл облысының шабандоздары келесі салымға қол жеткізді. Ойынның екінші бөлігінің екінші минуты, яғни 22-ші минутта Хамзат Тілеубека 13 нөмірдегі шабандоз. Жетінші салымға қол жеткізді. Есеп 7-0, құрметті көрермендер. Ал енді ойын барысында өздеріңіз көріп тамашалап отырсыздар. Кіші шеңберден де, жекпе-жектен де, көкпар алаңынан да Серкені іліп жатқан Жамбыл облысының шабандоздары. Ал енді ойын барысында Серкені тақымына басып алып, тұтқиылдан қазандыққа шабуыл жасап жатқанда осы Жамбыл облысының шабандоздары екенін сіздер көріп отырсыздар. Сондықтан мықтыны мықты деу керек. Мен жаңа ойын барысында айтып тоқталып кеттім. Қазақстан Республикасының жастар арасындағы чемпионы және жүлдегерлер қатарында жүрген мықты команда Жамбыл облысының әулиеата командасы. Жамбыл облысында арнайы көкпар спорт клубы жұмыс жасайды. Ол сол арнайы жаттықтырушылар жұмыс жасайды. Ал енді сол спорт клубтағы аттар, сонымен бірге Жамбыл облысының атбегілері, осы Жамбыл облысының әулиеата командасының және Жамбыл облысының осы жастар командасының жақсы жетістіктерге жетуіне атсалысып өздерінің аттарын беріп жүрген сол атбегілерге де мен осы көкпар көрермендерінің атынан үлкен алғысымды айтып, бір рахметімді айтып қойғым келеді. Нағыз білекті де жүректі батыр ұлдар мінекей өнер көрсетуде. Қазір павлодарлық шабандоз Серкені көтеріп тақымына басты, сол тақымына мінекей оң тақымына асырамын деп. Бірақ аттың жылдамдығы көріп отырсыздар ма? 3-шы нөмірде Мадияр Бағлан. Мінекей Мадиярға мүмкіндік туып жатыр, бірақ Серкені қазандыққа тастамай, қолын ашпай, көрдіңіздер ма? Серкені бір кереметтей тастаған, бірақ ұстап қалды. Міне ойынның екінші бөлігінде Павлодар облысының шабандоздарына Жамбыл облысының шабандоздары мүмкіндік берді. Көріп отырсыздар, 3-шы нөмірде Бағлан Мадияр. Ойынның екінші бөлігінің 5-ші минуты, қарымта салым салынды. Ал енді осы Павлодар облысында да ұлттық спорт мектебі жұмыс жасайды. Ұлттық спорт мектебінде мамандар бар, Кереку өңірінің азаматтары. Ал енді сол ұлттық спорт мектебінің тізгінін ұстаған белгілі палуан самбышы Жұмабек Мейрамғалиев ағамыз, онда айтып отырайық. Мінекей осы ұлттық спортқа ден қойып қазір осы палуандарды тәрбиелеп жатқан жағдай бар. Ал енді сол келешекте команда құрамына 1-3-4 легионер алып, сол көкпардың қырсырын жақсы білетін шабандоздар, сол керекулік палуандарға көрсетіп, команданың жоғары нәтиже көрсетеді деген ойдамыз, ниеттеміз. Ал енді аттар болса, міне көріп отырмыз, сол 4-5 жылдың ішінде өскен сәйгүліктер, кілең боз аттар қазір Павлодар облысының командасы құрамында жақсы өнер көрсетіп жүр. Міне Серкені Жамбыл облысының шабандоздары Елдос Асыл тақымына басып алды.
Ал енді команда мықты болу үшін көбірек жарыстарға шығу керек, көбірек жарыс көру керек. Сосын жаңағы аттарды да жақсылап тәрбиелеп, жақсылап суытып, баптап. Міне соңғы сәтте қараңыздаршы, Павлодар облысының шабандозы 5-ші нөмірде Мейірбек Құдырқұлов. Серкені тартып алды. 2-1 Жамбыл облысының шабандозы қазандыққа серкені тастап, соңғы сәттерде серке қазандыққа кетіп бара жатқан сәтті пайдаланып, Мейірбек қолының ұзындығын пайдаланды. Өзі бойшаң мықты шабандоз Мейірбек, Павлодар облысының мықты шабандозы. Қазір серкені тақымына басып алып, мінекей қазір серкеде командалық әріптесі 6-шы нөмірдегі Еркебұлан Егінбаев қауысты. Павлодар облысының командасында кереметтей сәйгүлік тағы күрең пайда болды. Мінекей қараңыздаршы, сондай ақылды десек, басы қайым тоқтап қалады. Ал енді тура футбол ойындағы әлігі Месси құсап көкпар алаңында жүрген осындай сәйгүлікті неге мақтамасқа? Қараңыздаршы, аттың басының қайымдығы, шабандоз соны ойната білсе, көптеген мүмкіндіктер бұл шабандозға туады. Ал енді серкені қазандыққа қалай болса солай тастап, оңды соңды лақтырып кететінде мүмкіндіктер туады. Қазір мінекей тағы да сіз шабандоздап келді. Қараңыздаршы, шабандоз қарымта салым салды. Көріп отырсыздар, сол екпінмен келіп серке де қазандықтың ішіне түсті. Аттың үстінен Еркебұлан Егінбаев та қазандыққа барып ұрылды. Қарымта салым салынды. Ойынның екінші бөлігінің 8-ші минуты, яғни 28-ші минутта Еркебұлан Егінбаевтың қарымта салған салымы. Қазір есеп 7-2, құрметті көрермендер. Кереметтей көрініс, серкеге ұмтылып еңкейген 2-1 шабандоздың еңкейген сәтін көрдіңіздер. Бірақ екі шабандоз да серкені алып кете алған жоқ. Серкені қазір көтерген Жамбыл облысының шабандозы. Павлодарлық шабандоздар серкені тартып алуға тырысуда. Қазір 8-ші нөмірде Жалғас Қиянов, 10-ші нөмірде Хамзат Тілеубеков. Мінекей серкеге жармасып, серкеден дәмелі, бірақ серке біреу ақ. Көкпар алаңында 8 шабандоз, 8 шабандоздың 16 қол сол серкеге жармасып, сол серкеден үміткер болып жатқан жағдай бар. Мінекей серкені павлодарлық шабандоз тақымына басып алды. Павлодарлық шабандоздан серкені тартып алған Жамбыл облысының шабандозы Жалғас Қиянов 8-ші нөмірде. Серке Мереке Смағұловта болатын. Мінекей Жамбыл облысының шабандозы Жалғас Қиянов ақжалда. Мінекей көріп отырсыздар, бес қасқа ақжал Жалғасты қазандыққа жеке алып келе жатыр. Жалғас соңғы сәтте Павлодар облысының шабандоздары үлгерді. Көріп отырсыздар ма? Жалғас серкені қазандыққа тастау сәтінде серкеден тағы да айырылып, жоқ, серкеден тақымынан шығарып қойды павлодарлық шабандоздар. Қараңыздаршы, қаншама көш жігер, бірақ серке сол Жалғаста қалды. Жалғас командалық әріптесіне ауысып, қазір серкені асырып жіберді. Серке 2-ші нөмірде Елдос Асыл. Серкені тақымына басып алған Елдос Асыл қазандықтың төңірегінде. Міне командалық әріптестері қазір жұптасып серкені қазандыққа лақтыруға ыңғай білдірген болатын. 3-ші нөмірде Ешжан Құрманбай. Бірақ мінекей әлі де сол қазандықта айналып
жүрген асыл ел досты көріп осыздар. Мінекей жұптасып серкені қазандыққа тастау ойынның екінші бөлігінің 12-ші минуты. Асыл ел дос 8-ші салымға қол жеткізді, құрметті көрермендер. Есеп 8-2. Жамбыл облысының шабандоздарының мерейі үстем болуда. Мінекей, құрметті көрермендер, бұл кездесуде 8-2 есебімен Жамбыл облысының Әулиеата командасының пайдасында қазірге. Ал енді Қазақстан Республикасының жастар арасындағы 8-ші чемпионаты Жамбыл облысының Мерке ауданында өтуде. Жарысқа 11 команда қатысуда. Командалар 4 топқа бөлінген. Сіздер қазір 4-ші топтың командаларының арасындағы кездесуді тамашалап отырсыздар. Павлодар облысының командасы мен Жамбыл облысының және Қарағанды облысының шабандоздары бір топқа түскен. Ал енді алғашқы кездесуде Жамбыл облысының шабандоздары Қарағанды облысының шабандоздарынан басым түсті. Есеп 11-0. Ондай тұрайық. Бүгін Жамбыл облысы шабандоздарының екінші кездесуі. Ал Павлодар облысының шабандоздары алғашқы кездесуін өткізді. Жамбыл облысының шабандоздары осы жеңістен кейін өз тобында бірінші орын алып, жартылай ақтық кездесуге жолдама алуға жақын. Қазір 5-ші нөмірдегі Жамбыл облысының шабандозы Темірлан Сейітбеков 2 минутқа қарамарға отырғызылды. Ережені бұзғаны үшін. Ал енді Темірлан Сейітбеков атақты Жамбыл облысының шабандозы Мұхтар Сейітбековтің інісі. Ал енді Мұхтар Сейітбековті жақсы білесіздер. Әулиеата командасының құрамында өнер көрсеткен, аударыспақтан Қазақстан Республикасының чемпионы болған шабандоз. Мейірбек Құдырқұлов, Есжан Құрманбай арасындағы жекпе-жек Мейірбектің пайдасына шешілді. Мейірбек, мінекей қараңыздаршы. Бойы ұзын, жоталы, қолы да ұзын, нағыз палуанға тән дене бітім Мейірбекте. Мінекей, Мейірбек осы өнерін кішкене епті, дұрыс жақсы ойыншы атану үшін көбірек жарыстарға қатысып, мынау оқу жаттығу жиын Мейірбекпен бірге оңтүстікте өтетін мынау көкпарлар бар. Қысымен шабылатын сол көкпорларға қатыстырып Мейірбекті кішкене шыңдаса, Мейірбек нағыз мықты шабандоз болатынына сенімдіміз. Қазір Серке 6-ші нөмірде Еркебұлан Егінбаевтың тақымында. Еркебұлан Егінбаев мінекей сол тақымына басып алып, күрең атты көріп отырсыздар ма? Басы қандай қайым. Міне, басын шұлғып, қарсыластарын өткізіп жіберіп арасынан, бірақ үстіндегі шабандоз дұрыс тактикалық да дұрыс жасамай жатыр. Көкпар алаңының ортасына шауып шығып, ойыншылардың барлығын бір-біреуден командалық әріптесі ұстаған жағдайда алып, сол кезде қазандыққа шабуыл жасау керек. Сонда еркін қазандыққа баруына мүмкіндік туады. Қазір Серкені Жамбыл облысының шабандозы Асыл Елдос көтеріп басып алды. Қазір Серкені павлодарлық шабандоз тартып алды. Бірінші нөмірде Елдос Иманғазы. Сол тақымына басқан Елдосты көріп отырсыздар. Қазір
Елдостың тақымындағы серкені 4-ші нөмірде Мадияр Құлдыбаев қазір тартып алып, тақымына басып алды. Мінекей Мадияр Құлдыбаев бай соңғы сәтте жұптасып, серкені қазандыққа лақтыру әдісі айласы. Атты тіке апарып, қазандыққа тіреп тоқтату керек еді. Одан кейін барып, 2-1 шабандоз серкенің екі сирағынан ұстап, сол мезетте, сол екпінмен серкені қазандықтан бірақ шығару керек еді. Қазір екі шабандозда жалтақтап аттары қазандықтан бұрылып кеткен сәтте олар қазандыққа серкені лақтырамыз деп ыңғай жасады, бірақ серке қазандыққа барған жоқ. Қазір 11-ші нөмірде Сейіткерім Шымырбектің тақымында. Мінекей Жамбыл облысының шабандоздарының мықтылығы бұл кездесуде көрініп ақ тұр, құрметті көрермендер. Кіші шеңберден де, жекпе-жектерден де, көкпар алаңынан да серкеге бірінші болып жетіп жатқан Жамбыл облысының шабандоздары. Яғни бұл ойында бірінші нөмірде жұмыс жасады, ал Павлодар облысының шабандоздары екінші болып қимылдап жатқан жағдай бар. Ал енді тақымға басқан серкені тартып алу оңай емес, әйтпесе оны көкпар алаңының сыртына ығыстырып шығару керек. Одан кейін ол жаңа шеңбердің ортасына тасталады да екі командадан бір-бір шабандоз шығады. Ал енді сол жекпе-жекті де жеңіп алу керек, солында ғана команданың ойыны жүреді. Ал енді бар мүмкіндікті қолдарынан, уысынан шығармай, өздері мықтылық жасап атқан Жамбыл облысының шабандоздары бұл ойында мықты болмай кім болады? Сондықтан да Жамбыл облысының шабандоздары 8-де 2 есебімен Павлодар облысының шабандоздарын ойсырата ұтуда. Міне, серкені тақымына басып алып, көкпар алаңының ортасында ойқастатып жүрген 11-ші нөмірде Сейіткерім Шымырбектің өнерін көріп отырсыздар. Серкені барып жармасып тартуға ешкімнің шамасы келмей жатыр. Қабаттасу керек. Ал енді атының басының қайымдылығы атын тоқтатып қалады, айтпасам қайырылып бір жағына. Қазір мен командалық әріптесіне ауысты. 7-ші нөмірде Наурыз Сияқұл серкені сол тақымына. Қазір Жамбыл облысының шабандоздары уақытқа ойнап жатыр, құрметті көрермендер. Өткені есеп болса 8-2, сондықтан да уақытты қазір павлодарлық шабандоздар тартып алды. Мінекей серкені 4-ші нөмірде павлодарлық шабандоз Алмас Жұмағалиев. Алмас Жұмағалиев қазір командалық әріптесіне ауысқан екен. Серке Еркебұлан Егінбаев та алаң сыртына шығып кетті. Алаңдағы төреші уақыт. Мінекі құрметті көрермендер, ойын 8-2 есебімен Жамбыл облысының шабандоздарының пайдасына шешілді. Мықты қашанда мықтылық жасайды. Ал сіздермен бірге болған Қазақстан ұлттық телеарнасы, спорт бағдарламалары шығармашылық бірлестігі, хабарды жүргізген Мұрат Қыдырбай. Келесі көкпар додаларында кездескенше ағайын, қош сау болыңыздар.